Май. Сонымен екі спортшының рекордымен таныс болыңыздар. Оның бойы 175 сантиметр, жасы 24-те. Оның жеке рекорды 4 жекпе-жекте жеңіске жеткен. Екеуінде жеңілістің әші дәмін татқан. Және де WEF Selection, және де Pro Fight турнирлерінің жеңімпазы Қырғызстанның өкілі Тұрғынәлі Абдуллаев. А теперь, дамы и господа, представляю вам бойца в красном углу октагона. Это топовый боец Казахстана. Комбатты достар, қарсы алыңыздар. Жасы 26-да. Бойы 170 сантиметр. Алаш Прайд турнирлерінің бірінші дүркін жеңімпазы. Алаш Прайдтың өкілі Қазақстан. Шымкент. Қаршыға! Дауд Бей! Итак, так называемое соглавное событие вечера, второе по значимости. Поединок Қаршыға Дауылбек против Тұрғынәлі Абдуллаева из Кыргызстана. Пожалуй руки. Удачи. Покажите красивый, достойный бой. Ардақты ағайын қолдау көрсетейік. Так, Тұрғынәлі Абдуллаев из Кыргызстана. Его рекорд 3 победы и 2 поражения. Одна победа нокаутом, одна победа болевым приемом и одна победа решением судей. Қаршыға Дауылбек. 8 побед и 3 поражения. 7 побед одержаны нокаутом. Одна победа болевым приемом. Все победы досрочные у Қаршыға. Итак, первый раунд. Начинает он в своей привычной манере, прессингует, но при этом все время находится в боевом состоянии, скажем так, в боевой готовности, в любой момент выстрелить свою левую прямую, которая буквально сносит соперников. Попытка проведения удара с разворота в корпус. Левый прямой, точно в корпус со стороны Дауылбека. Пока что не дает дистанции сейчас Қаршыға Дауылбек своему сопернику. Все время режет углы. Напомню, что работают в правосторонней стойке. Выжидает Қаршыға. И лоу-кик в исполнении казахстанского файтера. Пока что никак не отвечает Тұрғынәлі Абдуллаев на эти выпады со стороны нашего спортсмена. Да, сейчас, конечно, Қаршыға Дауылбек не самый, конечно, лучший этап его карьеры. 2 поражения подряд у него сейчас. В 2018 году он принимал участие. Попытка проведения удара колена в прыжке со стороны кыргызского файтера. И точно в корпус попадает. И левый боковой. Точно в голову, но с разворота в корпус наносит удар Қаршыға. Снова попадает левый оверхенд. Да, по всей видимости, уже дистанцию свою нащупал Қаршыға и начинает уже увеличивать темп и прессинг. Да, как я говорил, уже не самый лучший этап в карьере у Қаршыға Дауылбека. 2 поражения подряд на турнире Rising Fighting Federation 13. Он потерпел поражение единогласным решением судей. Затем на турниры RCC от рук Игоря Жиркова также потерпел поражение, но техническим нокаутом врач остановил поединок. Сейчас, конечно же, отличная возможность для Қаршыға все-таки выйти на победную колею. И пытался сейчас левый хай-кик пробить, но руки были на месте у Дауылбека. Прошла первая половина начала поединка. И темп боя значительно снизился. Все время выдергивает на свою дистанцию Қаршыға Дауылбек. Напомню, что Дауылбек провел свой дебютный поединок в 2015 году на турнире Алаш Прайд Селекшн под номером 8. Прижимает сейчас к сетке октагона кыргызский спортсмен нашего бойца. Но тут же выходит из этой ситуации Қаршыға Дауылбек.
Чуть меньше 2 минут до окончания первого раунда. Да, выжидай. Сейчас. Хорошо. И снова попытка проведения левого уорхэнда. Левой ногой лоу-кик наносит боец красного угла. Да, буквально минимум борьбы. Ни один, ни второй. Ни... Очень здорово сейчас попытался пробить ногой с разворота, но обернулся от удара Харшига. Ткнул пальцем в глаз сейчас, но я думаю, что это было не намеренно. Что же касается Турханала Абдулаева, то он провел свой дебютный поединок в 2015 году также. А свой последний поединок он провел на турнире Fight Nights Global 74. Тогда он проиграл техническим нокаутом Гаджи Рабаданову. Очень здорово попадает сейчас слева. Левый боковой. Прижимает сетки октагона сейчас. Харшига Даутбек своего соперника. 45 секунд до окончания первого раунда. Идет вперед сейчас Турханали Абдулаев, но напомню, что Даутбек является уроженцем города Шымкент. Безусловно, здесь, в этом зале, поддерживают домашнего бойца. Всячески выдергивает. 10 секунд до окончания первого раунда. Есть уже небольшое рассечение над левым глазом у Даутбека. Не совсем понятно, в какой момент именно он его получил. Теперь уже сам пытается ответить оверхендом правым кыргызский спортсмен. И первый раунд заканчивается. Турнала Абдулаев пен Харшига Даутбек өздерінің керемет кескілескен шайқасымен көрермендерді тәнті етті деген ойдамыз. Әсіресе бұл тұрғыда отандасымыздың аяқ алысын шыра екендігін айта кету керек. Біз әрине біз кейін алдында тұрған миллиондаған жанкүйерлердің қазақстандыққа жанкүйер екендігін түсініп отырмыз. Бұл жерде тек өзіміздің осы шымкенттік спортшыға жанкүйер болғанымыздан бөліп, кәдімгі спорттық тұрғыда да отандасымыздың өте жақсы ұрысқанын ескеруге тиіспіз. Бірақ қырғыз жігіті өте мықты көрінеді бізге. Сондықтан да әліптің артын байық, бірақ қазірше жекпе-жектің өту қарқыны жаман емес. Қаршыға Даутбек туралы айттық. Жасы 26-да бұл жігіттің, Шымкенттің өкілі. Естеріңізде болар, 2015 жылдан бастап Қазспорт телеарнасы осы Алаш Прайд кәсіби спорттық клубы ұйымдастырған жекпе-жектерді сериал түрде көрсетіп келдік. Міне сол кезде алғаш рет біз Қаршығаны Алматыдағы өткен сында танып білген едік. Содан бері міне арада 5 жыл өтті. Қаршыға болашағын үміт күттіретін талантты жаста, міне қалыптасқан шынай шеберге айналған екен. Өзін әлемдік аренада да сынап көретін сәттің жақын екендігін түсінеді бұл жігіт. Ресейде бағын сынап көрді. Енді міне елге қайта оралып қырғыз жігіті Турханалы Абдулаевпен жұдырықтасуда. Екінші раунд бұл. Қырғыз жігітте оңай қарсылас емес екенін айттық қой. Бірақ Қаршығаның бір білгені бар. Иә, бұл жерде нокдаун, хай-кик. Қандай әдемі соққы болды. Қырғыз жігіт әрине жығылған күреске тоймайды демекші. Бірден есі қайтаруға тырысқан, бірақ шымкенттік жігіт ара қашықтықты сақтап. Бұл жерде біздің ойымызша секунданттың айтқанын алып қосарымыз жоқ. Есін жиғызбау керек. Екеудеден өте ауыр соққы болды. Бірақ тең селте қоймады.
Тағы да кеудеден өте жақсы. Кеуде тұстан екі рет соқты. Қырғыз жігіті, кәдімгідей сескене бастады. Бірақ қазірше еш жинап, өзіндік тактика қолдануға мүмкіндік болар емес, мысалға. Аяққа тұра ұмтылу секілді әдісті қолдану қауіпті екендігін түсінеді. Себебі қаршығаны қолай қандай жылдам екендігін көрдіңіздер ғой. Көздеспе жылдамдықпен тағы да бір соққы жұмсап, тіпті нокаутқа жіберуі де мүмкін қырғыз жігітін. Оны түсінеді, сондықтан да қазір аяққа тұра ұмтылмайды. Қырғыз жігіті қазір күресуге дайын емес. Енді өзі жұдырықтасып көреді. Кеудеден ұруға тырысып, бірақ белден төмен ұрған секілді көрінген. Төреші де мұны байқаған екен. Бірақ бұл қасақана жұмсалған соққы болмағандықтан да ешкім ренжіген жоқ. Ұрыс ары қарай жалғасуда. Бұл жерде расында да қырғыз жігітінің қарсасын аяғына тұра ұмтылуы көзсіз ерлік болар еді. Бірақ қазірше Тұрғынал Абдуллаев көзсіз ерлік жасауға дайын емес. Есін жинап алу қажет. Қашып жүріп осылайша демалып алды. Ал қаршыға күресуге бел байлады. Қабырғадан соққы. Сол жақтан өте ауыр хук. Екінші раунд сөз жоқ. Қазірше Дәуітбектің басымдығын өтуді. Айналып тепті. Тағы екі соққы. Нокдаун бар бұл жерде. Бірақ бұл кәсіпқой бокс емес. Бұл аралас жекпе-жек. Сондықтан да төреші ешқашан есеп ашпайды. Ал қырғыз жігіті әйтеуір қашып жүріп, демалып алуға, есін жинауға тырысуға тиіс. Оған аттан өте ауыр соққы болды. Қырғыз жігіті де өте керемет. Тағы да екі рет ұру керек. Сол кезде Тұрғыналының шаруасы бітетін секілді. Нокдаун, бірақ қазір қапасын, тіс қорғанышын тіпті түкіріп тастауға да дайын болатын қырғыз жігіті. Бірақ қаршыға бұл шабылдаяны дейін жеткізе алмады өкінішке қарай. Енді өзі жақсы қарсы шабуылда тұруға тырысып көрмек. Күресу әрекеті, бірақ қаршыға бұл жерде күресуге ай мүмкіндік бере қоймайды. Енді бұл тырнап жібергенде болды ма? Қалай? Төрешіне ғып ескерту жасамайды, бұлай ұруға болмайды ғой. Саусағымен қабағын тіліп жіберді ма? Қалай болды? Бірақ қазірше қаршыға мұндай жағдайға мүлдем көңіл бөлер емес. Тағы да бір ауыр соққы бұл жерде тізерлеп кетті. Кеудеден алған ауыр соққыдан кейін қырғыз жігіті бокстасып қазақ жігітіне қарсы ұрыста абырой таппайтындығын түсінді. Біздің Қырғызстаннан келген қонағымыз Тұрғыналы. Қазір Тұрғыналыға қажеті үзіліс. 1 минуттық үзіліс қажет бұл жігітке, содан кейін ары қарай бапкерлерімен қосып тактиканы ойластырасыздар. Бірақ қаршыға бүйірден тағы да бір ұрды. Тағы да бір жақсы шабуыл. Кросс. Қырғыздың кроссы бұл жолы сәтті шықты. Хай-кик. Өте жақсы соққы. Бұл соққы есепке алынуға тиіс. Сонымен екінші раунд сөз жоқ. Қаршыға Дәуітбектің айқын басымдығымен өтті. Тек жаңағы қолымен тырнап жібергені ғана бізге ұнаған жоқ. Көрдіңіздер ғой, қабағын тіліп жіберген, бірақ енді амал жоқ. Төреші назар аудармағаннан кейін біз жанкүйер есебінде тек қырғызға аздап қана ренішімізді білдірумен шектелеміз. Да, возможно, было непредумышленное, наверное, именно этот удар пальцами и ногтем, мне кажется, ногтями, кажется, задел. То ли вокруг глаз, то ли где-то еще в этом районе. Но, тем не менее, стоит отметить, что все-таки скорости здесь запредельные. И, возможно, Даурбек Жакаев не увидел этот удар. Тем не менее, ничего, глаз не был задет. Так что, Каршыга Дубек может дальше продолжать поединок. Два раунда весьма, скажем так, таких вот напряженных. Были хорошие моменты у того и другого бойца. И здесь, конечно же, два раза отправил в нокдаун. Во втором раунде Каршыга Дубек. Так, безусловно, все-таки весьма сильная рука, левая рука у Дауэтбека. И обратите внимание, как здорово сначала прикормил, грубо говоря, на боксерском сленге, по корпусу слева Каршыга Дубек, и затем перевел уже в голову.
В третьем раунде, конечно же, нужно наращивать темп, нужно наращивать прессинг. Здесь уже не такой веселый, как мне кажется, во втором раунде его соперник Тургуналы Абдуллаев, как это было в первом раунде. Но все-таки, да, стоит отдать должное Абдуллаеву, шоумен на самом деле. Особенно последние минуты уже играл на публику. Ни в коем случае нельзя поддаваться на провокации Хашия Даутбеку. Работать в своей привычной манере, также наращивать темп, все время нависать на своем сопернике, не давая ему пространства для маневра. Постоянно резать углы, как он это умеет делать. При этом весьма легко двигается нога Хашига Даутбек. Стоит отметить, что для Хашиги это попадает сейчас в нокдаун, мне кажется, кыргызский файтер. Попытался сейчас провести левый боковой и тут же прыгнул в ноги буквально Тургуналы. Да, в одном из разменов здорово потряс своим ударом Хашига Даутбек своего соперника, был в нокдауне. Абдуллаев. Лоу-кик и сбивает буквально из равновесия, выбивает из равновесия своего соперника Даутбек. Да, здесь буквально все в зале на ногах смотрят последний раунд этого поединка. Весьма зрелищный выдается у нас бой. Действительно, главное, соглавное событие вечера. Не зря оно было поставлено в конец сегодняшнего турнира. Выжидает Хашига для того, чтобы выбросить свою сильнейшую левую руку. И это прекрасно понимает Абдуллаев и работает весьма аккуратно. Прижимает сейчас к сетке октагона. И снова через руку бьет Хашига. Ногой из разворота отлично наносит удар в корпус. Лоу-кик в исполнении Даутбека. Лоу-кик теперь уже по передней опорной ноге со стороны казахстанского файтера. Как я уже говорил ранее, это непривычная весовая категория для Даутбека. Он выступает в категории 61 килограмм. Даже можно посмотреть на разницу в росте. 175 сантиметров роста у Тургуналы Абдуллаева. 170 от Хашига Даутбека. Снова попытка проведения удара с разворота в корпус. Попадает сейчас слева очень здорово по голове своего соперника Даутбек. Выцеливает, постоянно выцеливает. Лоу-кик. Уже не держит нога. Опорная нога уже не держит Тургуналы Абдуллаева. И попытается сейчас провести тейкдаун. Да, безусловно, в стойке очень много она пропускала. И, конечно же, что же делать, когда ты пропускаешь в стойке? Да, нужно бороться. Но удастся ли ему это сделать? Есть перевод. Чуть меньше 2 минут до окончания второго поединка, точнее, третьего раунда. Спасет ли это Тургуналы Абдуллаева от поражения? Я думаю, что нет. Если, конечно же, не будет принимать каких-то активных попыток для досрочной победы. Возможно, болевой прием, возможно, технический нокаут. Но сейчас он даже не пытается выпрямить осанку, поднять голову и нанести несколько акцентированных ударов. Ну и стоит отдать должное Даурымбеку Жакаеву, который пресекает как раз-таки пассивное, скажем так, нахождение спортсмена в партере и может поднять бойцов в стойку. Об этом тоже не стоит забывать. Минута до окончания поединка. И встает на ноги Хашига. Да, болельщики, зрители поддерживают своего спортсмена. Продолжается поединок. Да, я на самом деле ждал нокаута, но стоит отдать должное именно голове, очень чугунной и сильной голове Тургуналы Абдуллаева. Очень много пропустил, он был 2 раза в нокдауне, тем не менее, не был отправлен в нокаут. 30 секунд до окончания поединка. Меняет периодически стойку сам Тургуналы Абдуллаев. Так, сейчас нужно проводить последнюю атаку
Даутбеку. 10 секунд до окончания поединка. И снова попытка проведения тейкдауна. Прихватывают шею. Сможет ли провести удушающий прием за эти последние секунды поединка? Бой заканчивается. Я в этой керемет жекпе-жек болды. Ким женсе де, арине, мында жекпе-жектерді көрермендерің сонда бір керемет қызылшықты тамашылайтындыған. Қашыға Даутбек, бұл жекпе-жектің жеңімпаз екендігіне ешқандай күмәніміз жоқ. Және қашыға өзінің дәл осында керемет жекпе-жек өткізуіне септігін тигізген, керемет орысқан қырғыз жігіті тұрғын алып, тулайыққа шын жүректен алғысын білдірмін. Грек-рим күрестен Азия чемпиона Бакбергенов Айдархан Мырзаны ортаға шақырамыз. Сонымен Алаш Прайд кәсіби спорты клубының президенті Данияр Алдабергенұлы Қасқарауов октагонда. Ұйымдастырушылар тарапынан арнайы сыйлық табыс етіледі. Қаршыға Даутбек бүгін жарады. Өте керемет жекпе-жек. Естан Мұрат ағай. Бір мен қақырып кетесі бі. Естан Мұрат ағай. Ештанов Мұрат ағай. Уважаемые дамы и господа, победу в этом поединке единогласным решением судей одержал Қаршыға Даутбек, Қазақстан! Қымбатты достар, қырғыз елінен келген палуанға да осынай тарсты жекпе-жек көрсеткеніне тұрғын әліге де бір дұға шабалақ ағайын. Өте техникалық кездесу. Рахмет. Өте керемет өткен жекпе-жек. Құрметті көрермен, міне бұл жекпе-жектің жеңімпазы сіздердің назарларыңызды Қаршыға Даутбек. Шымкенттіктер жарады бұл кеште. Өте керемет ұрыс өткізді. Өте керемет жарқын жеңіске қол жеткізді. Қазір осы жекпе-жектің ең қызықты сәттерін тағы қайталап көрейік. Тұрғын алда жарады дегенмен сөз жоқ. Қаршыға Даутбек. Айталық халықаралық дәрежедегі промоушендардағы секілді тартысты өткен жекпе-жек үшін арнайы бонустық сыйақы тағайындалатын болса, сөз жоқ, осы бонустың кімге бұйыратындығын өздеріңізді түсінген боларсыздар. Бірақ Алаш Прайд кештерінде мұнда бонус бола ма, болмай ма, оны біз білмейміз, бірақ та Қаршығаны көпшіліктің зарқыласына ие болғандығы анық, шамасы басты бонуста осы болу керек. Қазір біздің әріптесіміз Руслан Жылқыбай Қаршыға Даутбекпен сұхбаттасуға дайын. Біз осы жекпе-жектің ең қызықты сәттерін қайталап көргеннен кейін әріптесімізге сөз кезегін бермекпіз.